Ақтөбедегі жанармай бекеттерінде сұйытылған газ тапшы. Талонмен ғана беріліп жатыр. АИ 93 маркілі бензинінің 1 литрі 106 теңге болса, сұйытылған газ 36 теңге. Баға қол жетінді, сондықтан облыстағы 200 мың көліктің 80% газбен жүре. Бірақ тапшылық бар. Бұған себеп жаңа жол газ өндеу зауытын уақытша тоқтап қалуы. Кешенге тамыз айында 5 күндік техникалық жөндеу жасалды. 42 айында тағы 2 күн сұйытылған газ аз өндірілді. Сол себепті бекеттерге отын шектеулі көлемде жеткізілді. Қазір Ақтөбе қаласында 92 тонна сұйытылған газ бар. Бұл тұтынушыларға жеткілікті дейді кәсіпкер бөлімінің бастығы Анар Даржанова. Өңірде жанар жағармай тапшылығы болмайды, баға да бір қалыпты сақталады деп сендіреді шенеуніктер. Алайда экономика ғылымдарының магистрі Мәлік Насыров 90 айында АИ 93 маркілі бензиннің 1 литрі 120 теңгеге дейін қымбаттауы мүмкін деген болжам айтады. Қазақстан кедендік одаққа мүше, одақтағы елдер бір бағаны ұстану қажет. Ресейде жанар жағармай бағасы қымбат. Біздің мемлекет тұрақтылық сақтап отыр. Алайда бұл уақытша, себебі мұнай өңдейтін зауыттардың қуаты қажетті мөлшерді орындауға әрең жетіп отыр. 2009-2015 жылдарға арналған мұнай өңдеу зауыттарын қайта жаңарту бағдарламасы бар. Ондайда шикізат тереңнен өндіріледі, сапа артады. Демек баға да қымбаттайды.